Жас келгенде жаныңда жарың болсын, аурудан аулағырақ жаның болсын. Қолғабыс беріп тұрар керек кезде, ақылды ұрпағыңның бары болсын. Өзіңнің қара шаңырақ үйің болсын, күн көріске жетерлік күйің болсын. Әркімге көзді сүзіп көмек тоспай, қартайғанда айналаңа сыйың болсын. Ұрпағыңа жөн айтар халің болсын, өзің жүріп тұратын әлің болсын. Ауру қысып бойыңды жайлағанда, ем қылып іше тұғын дәрің болсын. Есіңде болсын, сөздің кесі болады, сөздің құдіреті болады. Жақсы сөз, жарым ырыс. Не сөз айтсаңыз да ойланып айтыңыз. Сіз айтқан бір ауыз сөз, біреуге жылулық, біреуге жамандық әкелуі мүмкін. 30 тістен шыққан сөз 30 рулы елге жайылады. Бәленің бәрі сіз айтқан әрбір ауыз сөздерден келуі мүмкін. Сондықтан әр сөзді ой елегінен өткізіп айтыңыз. Жуас болсаң, бәрі сені басынғыш. Аңқау болсаң, бәрі сені алдағыш. Жомарт болсаң, бәрі сені қолданғыш. Бай болсаң, бәрі сені сыйлағыш. Атақты болсаң, бәрі сенімен араласқыш. Дүниені құрғыр жинайсың, садақаға да қимайсың. Біреуден тартып алып жеп, өзгені де қинайсың. Бар менде деп асқақтап, мына әлемге сыймайсың. Мақсатыңа жетесің, уайымдап босқа нетесің. Бай болу болса мақсатыңа, бай болып та өтерсің. Жинап жүрген малыңды тастап бір күні кетесің. Өмірде сөзден ешқашан қорықпа. Сөз жақсы адамның артынан ереді. Олар сенің деңгейіңе жете алмай жүрген адамдар. Сөз ермесе, сен елеусіз қалған адамсың. Сөз ерді екен деп, өзіңнің армандарыңды шектеме, өйткені өмір адамға бір-ақ рет беріледі. Өткенге оралуға болмайтынын білсек те, кейде сол күндерді жымиып еске аламыз. Себебі ең қымбат адамдарымыз, ең қымбат күндеріміз сол өткен шақта қалып қойған еді. Қайран жастық шақ қайта келмес. Қателеспейтін періште емеспін. Тәубе етпейтін тәкаппар да емеспін. Я, күнәсіз да емеспін. Қара ниетті қайырымсыз да емеспін. Егер жаман деп ойласаңыз, өз еркіңіз, үндемеймін. Көңілім орнынша күліп жүре берем. Кім мені не деп ойласын, өз еркі ода ісім жоқ. Жай ғана бір Аллаға арқа сүйіп, кімнің кім екенін біліп жүремін. Өзіңді қатты мұқтаж болғанда, тастап кеткен жандарға өкпелеме. Көңілің ертерек қалса, оны түзеу барынша жеңіл болады. Тек қана өзіңді сөгіп, өзіңнен ғана себеп іздеме. Кеткен адам себепке қарамайды. Ешқашан неге адамдар өзгере береді деп те сұрама. Олар о баста сондай болған. Уақыт адамдарды өзгертпейді, тек олардың бет бейнесін ашып береді. Кеше ол күн өтіп кетті және қайтпайды. Бүгін осы шақта өмір сүріп жатырмыз, бірақ бұл мәңгілік емес. Ертең біз қайда және қандай халде болатынымызды білмейміз. Сондықтан өмірден тек қуаныш ал, жақсылық жаса, барлығын кешір. Сенбесе ақталма, көрмесе мақтанба, бермесе өтінбе, жеңбесең өкінбе. Бар болса тасынба, жоқ болса ашынба. Үмітің серігің, ақылың көрігің, ешқашан қамықпа. Ұмтылғың жарыққа, алдымен кіммен дос болуды анықта. Біреудің мінін тергенше, жамандығын көргенше, өз ойыңды мазалап, өз бойыңды тазалап, өзіңмен күрес өлгенше. Алыстан саған атартып келетін дұшпан жоқ. Дұшпан өз қасыңнан шығады. Үріп келген иттен гөрі, күліп келген дұшпанға бата алмайсың. Сол үшін оларды үнсіз жең. Қадірі кеткен күні не ит болып қаба алмайды, не дос болып келе алмайды. Жақсы адам, сыйласуды білетін, артығырақ басқадан, бисмилласы түспейтін әр сөзінде бастаған. Өтірікке күле қарап,
ақиқатты растаған, бойын ашу шақырса да сабыр сақтап саспаған, адалдықты алға тартып арамдыққа баспаған, мінезімен ортасында тәрбиеден аспаған, мұндай жанмен дос болуда әкеледі бақ саған, себебінде мұндай кісі өмірдегі жақсы адам. Бар бақыттарыңыз баянды, әруақтарыңыз аяулы, Алла бармақтай бақыт берсін, сол бақытты көрер уақыт берсін. Жақсы адаммен дос бол, егер жоқ болсаң сені іздейді, қателессең ескертеді, олар сені күнәлі істермен харамнан қайтарады, олар сенімен бірге қайғырады. Жақсылар өтіп кетті бұрын бізден, біз адастық жақсылар салған ізден. Ешкімге өкпе қылу дұрыс емес, не берсе берді Құдай пейілімізден. Халық едік, жетімін жылатпаған, қариясын қайыр сұратпаған, әлсізін аяқтан құлатпаған, ала жібін аттауды ұнатпаған, қыздарын ақ батасыз ұзатпаған, бұрымдылар барған жерде тұрақтаған. Текті ұлттың осындай қасиеті жоғалды ма, сол болды сұрақ маған. Кейде көңілім бір құлазиды, сол сәтте мен осылай сырақтарам. Қазақ деген кіршіксіз ұлы аттан жырақ барам, мен қайда ұзап барам. Ұлт болу мен жоқ болудың аралығы, ойлан қазақ, небәрі бірақ қадам. Жалғыз ұлы бар кісінің шығар шықпас жаны бар. Екі ұлы бар кісінің өкпе бауыр жалы бар. Үш ұлы бар кісінің бұқарада малы бар, Қорасанда қолы бар. Төрт ұлы бар кісінің аспаннан салған жолы бар. Қысылып өткен өмірден көселіп жатқан көр артық. Жалынып сүйген бақыттан жалғыз жүрген сол артық. Демеуі кемшіл туыстан елеуі күшті ел артық. Әр күнгі сәтсіз сапардан адымдап басқан жол артық. Пейілсіз берген қайырдан пейілмен айтқан сөз артық. Көкірегі соқырдан ағып та түскен көз артық. Қайырсыз қара жігіттен қайырлы туған ез артық. Істетпеген күмістен пайдасын көрсең жез артық. Ар-ождан қымбат адамға алмағайсың жоғалтып. Керуенде баспа керіліп, біреуден сенің нең артық. Ақыл өлсе даналық кетеді, жүрек өлсе мейірім кетеді, ар-ождан өлсе барлығы кетеді. Эх өмір, арамдығын кешірдім, арам заның, дос түгіл дұшпаныма адал жаным. Жақсы жағын сүйемін мен бәрінің, бірақ өсек қылмаймын жаман жағын. Адам неге адамды алалайды, жүрексіздер жүректі жаралайды. Алдыма түсуді ойлап жүрген жандар артына неге бір рет қарамайды. Сорлы бола қоймаспын бұйыр сабақ, былтырғыдан аламын биыл сабақ. Тыйын құрлы көрмейді кейбіреулер, жүрсем егер қиналып тыйын санап. Тасадан тас лақтырып жүргендерге қастық қылу деген жоқ мүлдем менде. Алтыннан қымбат болып көрінемін, алтынның тас екенін білгендерге. Жақсыларды жүрсеңдер жамандамай, өмір сүрер едік қой алаңдамай. Қадірі бар адамды ит қылатын, ит құрлы қадірі жоқ адамдарай. Шаттығына танытқанда сараңдық, өмір ұстаз артқан кезде маған жүк. Балалық шақ сағынамын мен сені, құмда ойнаған жалаң аяқ, жалаң бұт. Біреу жайлы жаман ойды білмейтін, еш адамнан күтпейтін еш жамандық. Балалық-ай, таза жүрек, пәк көңіл, бар тілегі қарын тоқтық амандық. Уақытпенен қалып қойдау балалық, балалықпен қалып қойдау адалдық. Достың да сатып кетер кезі болар, махаббат та бір күні мезі қылар. Ақша да күні келсе құнын жояр, тек ананың мәңгілік сезімі бар. Қардың да аппақ бетін кір басады, дұшпаның да досың боп сырласады. Баласы байқаусызда құлап қалса, ананың жүзін ғана мұң басады.
Жаңбыр да жерге түссе лайланады, керексіз бір көлшікке айналады. Бұлт басса күн көзінен нұр таяды, ана ғана жылытар айналаны. Көз келсе ағаштан да сән кетеді, қара жел қарап тұрып әндетеді. Тек қана бір бақшада көктем мәңгі, ол саған өмір берген жан кешегі. Қуаныш та қайғымен алмасады, жақсыға да жамандық жармасады. Перзентінің табаны шоққа тисе, ана ғана қасқайып қар басады. Құрметті көрермен, ана тіліміздегі арнаны қолдай отырыңыздар. Қарағандарыңыз үшін көп рахмет, аман сау болыңыздар.